Өңірдің үнжу маржаны саналатын шалқар көлі жыл санап тартылып барады. Мамандардың мәліметінше, бұрын су мөлшері 2 миллиард текше метрді құраса, бүгінде 25%-ға азайған. Бағалы балық тұқымдары мүлде жойылып кеткен. Экологиялық қатердің туындауына не себеп? Шалқардың шырайын келтіру үшін нендей шаралар қолға алынуы қажет? Облысымызда құрылған арнайы комиссия көлдің қазіргі жай-күйін бақылап қайтты. Заман өзгерді ме, әлде адам өзгерді ме? Табиғат байлықтарын ысырапсыз пайдаланғанымен қоса қоқыс қолаңды жинамау салдарынан қоршаған ортаға қатер төнуде. Браконьерлер бағалы балықтардың құрып кетуіне себепкер болса, қарабастың қамын ғана ойлаған шаруалар гидронасандардың материалын талан-таражға сүрген. Нәтижесінде шалқырға қосылатын қос канал өз жұмысын тоқтатты. Бұған қоса көлге солтүстіктен құятын Есен аңқаты және Шолақ аңқаты өзендерінің ағысы бәсеңдеген. Оған себеп өзен бойындағы агроқұрылымдарда судың ысырапсыз пайдаланылуы. Миллиард жарым текше метр суы қалды Шалқар көлінің. Ең басты мәселе Шалқар көлі көлемі азайып жағалаудан кері шегініп кетті. Жағалауда өскен қамыстар Шалқар көліндегі бұл негізгі балықтардың көбейетін орны. Құнды балықтар сазан болсын, суда жайын балығы, көптеген ірі қымбат балық бар болып есептелетін балықтардың түрлері жойылған. Судың да сұрауы бар. Бұрын Шалқар маңында ірі балық цехі іске қосылған. Шаруалар балық аулап қана қоймай, судың экологиялық жағдайын бақылауда ұстаған. Көлдің түбін балдырлардан тазартып, көктемде суға шабақтар жіберіп отырған. Қазір мұның бірі де жасалмайды. Салдарынан жағалау шақырымдап шегініп, қамыс атаулы сиіріп қалған. Сала мамандары өңірдің інжу маржанын қалпына келтіру үшін бірқатар жоба әзірлеуде. Ең маңыздысы істен шыққан Барбастау Шалқар және Жайық Шалқар каналына қайта жан бітіру. Жайық Шалқар каналында жасаған оңдаған кезде, реконструкция кезінде оңдаған кезде жаңағы Шалқар көліне кететін сағасында гидротехникалық құрылым салу, ГТС дейміз, гидротехникалық сооружение, ол ашылатын, реттелетін қақпа салынып, егер су мол болған жағдайда жаңағы каналмен төмен қарай Азнабай Тайпақ каналына су кетерде, сол белгілі бір судың мөлшері жайықтан Шалқарға түсеме деген үмітіміз бар. Ұзақ жылдар бойы пайдаланылмағандықтан екі бірдей су арнасының бойын қамыс пен тал терек басқан. Мамандардың айтуынша гидронасандарды қалпына келтіру барысында каналдарды тазарту жұмыстары қомақты қаржыны талап етеді. Еркебұлан Смадияров, Ербол Мендіғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.